Ассалаумағалейкум көрермен. Назарларыңызға кәсіп пен нәсіп бағдарламасын ұсынамыз. Көктемнің бір күні жылға азық деген сөз бар. Сондықтан да болар, диқан қауым бүгінде әр күнді тиімді пайдаланып қалуға асығып, қауырт жұмыстарға кірісіп кеткен. Бүгінгі тақырыпта осы көктемгі егіс науқанына арналады. Отандық ғалымдар биыл сапалы тұқым алуға байланысты қандай жаңалық ұсынады? Жердің бабын тапқан Жамбыл облысының диқаны шаруаларды элиталық тұқыммен қамтамасыз етті. Егіс алқаптарын тыңайту кезек күттірмейтін шаруа. 2018 жылы Қазақстанда ауыл шаруашылығы саласында субсидия беру ісі автоматтандырылады. Сонымен қатар кооперация құру арқылы ауыл шаруашылығы өнімдері көлемі артатын болады. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов мәлімдеді. Айта кетейік, биыл өңірдегі әкімшіліктер 410 ауыл шаруашылық кооперативін құруды қолға алып отыр. Сонымен қатар субсидияның 11 тиімсіз түрін қолданыстан шығарып, субсидияның 39 түріне өзгерістер енгізілмекші. Нәтижесінде бюджет көлемінде мемлекеттік қолдау шараларының өндіру үшлерді қамтуы 7.5 есеге ұлғаяды. Австралия диқандары биыл 620 мың тонна қызыл жасымық жинап, былтырғы рекордтық көрсеткіштен 2 есе асып түскен. Айта кетейік, бұл ел өнімнің 90%-ын Үндістан, Бангладеш, Шри-Ланка, Мысыр елдеріне экспорттайды. Бүгінгі таңда Австралия жасымық өсіруден Үндістан мен Канададан кейінгі 3-ші орында тұр. Колорадо штатына жататын аймақтың бірінде шаруалар гендік модификацияға ұшыраған жүгері мен қант қызылшасын өсіруді тоқтатпақшы. Сонымен қатар бұл елде пестицид өнімдерін қолдануға шектеу қойылады. Боулдер аймағында 2021-2019 жылдар аралығында түрлендіру арқылы өндірілген қызылша мен жүгері тұқымын егуге тыйым салу жоспарланып отыр. Ал жергілікті билік осы мақсатта әрбір шаруамен кездесіп, егістікке қажетті шығынды өтеп беруге әзір. Елімізде көктемгі дала жұмыстары басталып кетті. Егін егіп жатқан шаруалар мол өнім алудан үмітті. Биыл көктемгі егіс алқабының көлемі жылдағыдан ұлғайған. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше, 2017 жылы көктемгі егіс жұмыстарына бөлінген жер 18.5 миллион гектарға жуық. Биылғы көктемнің кеш шыққанына қарамастан диқандар қызу жұмысқа кірісіп кетті. Қазір еліміздің әр өңірінде жер өңдеу, дәнді дақыл себу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жаңадан қабылданған мемлекеттік бағдарламаға сәйкес 2017 жылдың егін егу науқанына ауыл шаруашылығы министрлігінің республикалық бюджетінен 318.1 миллиард теңге бөлінген. Көп дақылдардың себу мерзімі келіп тұр қазір. Оңыз Қазақстан жүгері егіліп жатыр. Бидай болмаса, күздік бидай бар, арпа бар. Ал енді мынау Алматы облысында біраз программа бойынша қант қызылшасын егу бар. Енді ауа райының қолайсыздығы кетсе, осы бұл қарқынды кіріседі. Бүгінде ауыл шаруашылығында тамшылатып суару әдісі қолға алынып жатыр. Бұл жаңа технология суды үнемдеп, шығын көлемін азайтуға мүмкіндік береді, дейді мамандар. Суармалы егіншілік дақылдары, мәселен, қант қызылшасы, жүгері, майбұршақ, жоңышқа сияқты дақылдарды тамшылап суарудың жаңа әдісімен жасалып жатырмыз. Соның арқасында біз айтсақ, мынау қант қызылшасының өнімділігін гектарынан 100 тоннадан асып отыр біздің тәжірибелерде. Сондай жоғары өнім басқа да дақылдардан алынып жатыр. Биыл 22 миллион гектар алқапқа ауыл шаруашылығы дақылдарын егу жоспарланған. Мал азығы дақылдары 206 мың, жарма 32 мың, майлы дақылдар 60 мың және қант қызылжасы 7 мың гектарға егіледі. Жалпы биыл 15 миллион гектарға дәнді дақыл егіледі. Бұл жаңа әдіске қажетті техникалардың бағасы 4-5 мың долларға дейін барады екен. Ал мұны шаруалардың қалтасы көтере бермейді. Сондықтан техникалардың бағасын қолжетімді өсі де қарастырылып жатыр. Мұнымен қоса, биылдан бастап элиталық тұқым өндіруші шаруашылықтарға мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп, субсидия бөлінбек. Қазір мынау сепкіштердің бәрі жоғарғы технологиялы сепкіштер, білесіздер, жаңа бір-бірлеп те тастай алады. Өте ол тура істеу үшін ол жағындай тұқымдар өңдеуден өту керек. Енді өкінішке орай осы жағы бізде қолға алынбай жатыр. Мысалы, бірде бір бізде сол тұқымды өңдейтін, әсіресе мынау қызылшаның тұқымы, айтып отырмын ғой, көкөністің тұқымдары, сондай жаңағы қымбат тұқымдарды өңдейтін, сондай бізде жаңағындай линия дейміз ба, заводтар
жоқ. Елімізде әсіресе көкөніс, дәнді дақылдар тұқымының жетіспеушілігі байқалады. Мамандардың айтуынша, шетелдік тұқымға деген тәуелділікті азайту қажет. Ол үшін отандық тұқымды көптеп өндіріп, пайдаланудың маңызы зор. Дегенмен, тұқымның да жарамдылық мерзімі барын ұмытпаған жөн. Халықаралық тәжірибеге сүйенсек, сапалы өнім алу үшін әрбір тұқым 5 жылдан соң өндірістен шығарылуы тиіс. 1-2 жыл қайталап еккеннен кейін ол оның эволюциясы тез жүреді де, мына зиянкестер немесе жаңағы ауру қоздырғыштар тезірек оның кілтін тауып алады да, ол да 2 жылдан кейін ауруға төзімсіз болып шыға келеді. Сондықтан біз мына алғашқы әкеліп жатқан алғашқы былайғы ойымыз ғой, жаңағы сетенсор жақсы екенді, түбінде ол жақсы болмайды, 2 жылдан кейін оны да ауруларменен ауырласы оның мысалы көп. Биылдан бастап отандық тұқымды еккен шаруалардың 70% шығыны мемлекет тарапынан өтеледі. Осындай тың бастамалар арқылы шаруалардың шығыны азайып, кірісі көбеймек. Наурыз айының соңғы аптасында өткен үкімет отырысында жанармайдың жайы реттелетін туралы айтылды. Көктемгі егіс науқанының қарбалас жұмыстарына 375 мың тонна дизель отыны дайындалыпты. Әрине, былтырға қарағанда баға басқаша. Алматы облысында 9 мың гектарға қант қызылшасы отырғызылады. Қызылорда облысы 78 мың гектарға күріш себіледі деп отыр. Біздің бүгінгі қонағымыз Қазақ егіншілік және өсімдік шаруашылығы институтының иммунитет және өсімдік қорғау бөлімінің меңгерушісі, ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы, академик Амангелді Сарбаев мырза. Аға, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Кез келген диқан сапалы әрі түсімі мол тұқымға басымдық береді. Қазіргі таңда қазақстандық ғалымдар дәнді дақылдардың қандай жаңа сұрыптарын шығарып жатыр? Біздің ұжымның ғалымдары қазіргі таңда 550-ден астам сорттары мен будандары бар шығарылған. Енді бүгінгі таңда республикамызда және елімізден тыс мемлекеттерде 178 солардың сұрыптары егіледі. Институт жыл сайын 450 тоннадан 600 тоннаға дейін астам астық дақылдарының, 130 тонна жемдік дәнді, 100 тоннадай дәндік бұршақ, 70 тоннадай жүгері, 50 тоннадай мақсары және 10 тонна мал азықтық дақылдардың жоғары сапалы кондициялық тұқымын өндіреді қазір. Ғылыми тұрғыда шетелдік әріптестермен бірлескен жобалар бар ма? Олар да бізбен бірге келіп жұмыс істеп жатыр көбі. Атап айтсақ, мысалы, бүкіл елде белгілі орталықтар бар. Сол сұрыптаумен айналысатын, тұқым шаруашылығымен айналысатын. Мысалы, атап айтсақ, СИМИТ деген үлкен ұжым бар. ИКАРДА деген үлкен ұжым бар. Халқаралық олар белгілі. Сол сияқты тағы 4 ұжым бар. Қазіргі соңғы кездерде Қытайдың 10 компаниясымен тығыз байланысымыз бар. Жаңа сұрыптарды шығарған ғалымдар табыстарын қайда апарып ұсына алады? Енді олардың сорттары шыққаннан кейін олар бір белгілі бір уақытта неден өту керек? Мемлекеттік сынақтан өту керек. Сол сынақтан өткеннен кейін оған рұқсат етіледі. Қай өңірге бейімделген сорт сол өңірге егілетін болады. Бізде қазір жаңа сорттарға 153 авторлық куәлігіміз бар ғалымдардың. 121 қорғалған құжаттарға және оның күші сақтаулы, олардың ішінде 121-нің 112 патентіміз бар. Осы сорттарға байланысты, шығаруына байланысты. Қазіргі таңда біздің өнімдердің сапасы қалай? Мысалы, стекловидный 24 деген сортымыз сапасы жағынан әлемдік деңгейге жетеді. Мына Багарна 56 деген де сорт бар күздік бидайда. Оның да сапасы өте жоғары. Оны бүкіл әлем мойындаған кезінде, қазір ол сортта сапасы жөнінен жоғары егіліп келатыр. Наз деген сорт бар. Ол енді анау ауруларға қарсы көп төзімді. Сондықтан ол жерге жаңағы улы дәрі себілмейді. Тұқымға лайықты өңірлер деп қай аймақтарды айта аламыз? Жаңағы солтүстікте егілетін бидайлардың көбі сапасы жоғары болғандықтан көп жерге олар сұраныстары бар, көп елдерге. Экспорт жағынан қазір көлемі көтеріліп келатыр. Соған байланысты олар бренд болып есептеледі негізі. Шығыс Қазақстанда күнбағыс дақылдары көбейіп келатыр. Оның енді одан шығатын майда
бренд болып есептеледі. Амангелді мырза, әңгімемізді осы жерден үзе тұрып, сюжетке кезек берсек, жаңа сұрыпты биыл сынақтан өткізіп, ауыл шаруашылығын кеңейтемін деп отырған Мерке ауданының диқанымен біздің тілшілер сұхбаттасып қайтыпты. Қанат Шайхиев Жамбыл облысына танымал диқан. 20 жылдан бері ауыл шаруашылығы саласында еңбек етіп жүрген ол бүгінде Сыпатай жауапкершілігі шектеулі серіктестігін басқарады. Қожалық соңғы жылдары элиталық тұқым шаруашылығы болып қайта құрылып, Жамбыл облысының диқандарын сапалы тұқыммен қамтамасыз етіп отыр. Өнімге деген сұранысқа байланысты қожалық биылдан бастап егіс алқабының көлемін арттырыпты. Биылғы жылы 500 гектар алқапқа осы жаздық арпаның үш түрлі тұқымын себу жоспарланып отыр. Ол арна тұқымы, сымбат және өзімізге белгілі бәйшешек. Үш түрлі сорты бар, тұқымы бар, сол сұрыпты орналастырамыз. Дихан биылғы ауа райына байланысты арпа себуді кешеуілдетіп бастаған. Мұндағы шаруалар өнім көлемін арттыру үшін жерге тұқым себер алдында топырақты түрлі минералды тыңайтқыштармен өңдейді екен. Біздің әрбір килограмм сатқан элиталы тұқымымызға өкімет тарапынан 42 теңге субсидия төленеді. Сондықтан әрбір шаруа қожалығына сатып алған әрбір тұқымы 28 теңгеден килограмм айланады. Бұға дейінде біз тұқым өсіріп сатқамыз, ол көздерді субсидиясыз 50 теңге шамасында сатылған болатын. Елімізде Сыпатай жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сияқты элиталық тұқым өсірумен айналысатын бірнеше қожалық бар. Оның ішінде 235 қожалық репродукциялық тұқым шаруашылығы бағытында жұмыс істесе, 97-сі элиталық тұқым шаруашылығын құрған. Өсімдік шаруашылығы институтымен Сыпатай батыр жауапкершілігі серіктестігі жұмыс істеудің арқасында өткен жылы 45 центнерден жаздық арпаның 50 центнерден күздік бидайға өнімге қол жеткізіп, жоғары өнім көрсетіп, осы табысты екенін көрсетіп жатыр осы ауыл шаруашылығын. Бүгінгі таңда түсімі жоғары тұқымдарды шетелден сатып алу көрсеткіші айтарлықтай азайған. Тұқым мәселесі оң шешімін тапқанымен егіс алқабына мамандар әлі де болса қажет. Агроном таппаймыз. Сол сияқты бір гидротехник дейміз, сол сияқты мамандар, арнайы мамандар дейміз бе? Арнайы мамандар тапшылығы бар. Оны біз Алматыдағы агро институт университеттермен де сөйлесіп көрдік. Жастар келгісі жоқ. Қазіргі таңда Мерке ауданында егін егуге жарамды 100 мың гектар жер бар. Өкінішке қарай былтыр 7 мың гектардан аса алқап игерілмей қалған. Осыған байланысты жер инспекциясы мамандары шара қолданған. Игерілмеген жерлерді жер инспекциясына беріліп, жерлерді қайтару жұмыстары жүргізіледі жаңа инспекция арқылы. Игерілмеген алқаптардың есебінен біздің жаңа жер игеру көлеміміз азайып отыр. Ауыл шаруашылығына жарамды жер ұзақ уақыт бойы игерілмесе, алқап жарамсыз болады. Сондықтан мамандар жерді игере алмаған қожалыққа қарсы қолданылатын шараны қатаңдату керек деген пікірде. Тұқым егілуден бұрын себілетін минералды тыңайтқыштар да маңызды емес пе? Олардың маңыздылығы өте жоғары. Біздер енді соңғы кездерде өзіміздің өндіріс қазір іске қосылып, негізгі ішкі сұраныстарды атқаруға тырысып жатыр. Мысалы, Жамбылда фосфорит заводы бар. Олар бізге сол ұсынады минералдық өздерінің тыңайтқыштарын. Енді әуелдегі келе жатқан өзі бір қалыптасқан бір жағдайлар ол Ресейден, сосын Өзбекстаннан көбірек келеді соңғы жылдары. Енді қазір қолға алынып жатыр өзіміздің өнімді пайдалану. Ауыл шаруашылық министрі қазір субсидия жасайды. Мысалы, удобрение алсаңыз, шаруашылық алса, 50%-ын үкімет төлеп береді. Амангелді аға, әңгімеңізге көп рахмет. Рахмет сізге де. Бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмам. Кәсібіңіздің нәсібін көріңіз.